Сіз қазір президенттің еуразиялық интеграция туралы идеясын қозғадыңыз. Сондықтан осы идеяның тууына не себеп болды деп ойлайсыз? Идея сильна тогда, когда она основывается на реальностях. Идея қандай жағдайда іске асады? Әрине, шынайы болғанда. Нұрсұлтан Назарбаевтың идеясы дәл осы шынайылыққа, яғни біз өмір сүріп жатқан әрі қарайда өмір сүретін қоғамның кемелденуіне құрылған. Бізде бірыңғай мәдени орта бар, бізде бірыңғай экономикалық кеңістік бар. Бүгінгі жағдайда бірлескен абзал. Ол елдің дамуына соны серпін береді. Қазақстан, Ресей және Беларусь халқы бір-біріне жақын әрі дос. Еуразиялық интеграция аясында достастықты дамыта отырып, әр мемлекет өзінің тәуелсіздігін сақтауы ең басты.